Облыстық ішкі істер департаментінің ғимаратында салтанатты жиналыс өтті. Онда жаңадан оқу бітіріп келген тергеушілер, криминалистер мен учаскелік полиция инспекторларына қызметті куәліктер табысталды. Толығырақ облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызмет әзірлеген бейнематериалда. Тергеушілер, криминалистер мен учаскелік полиция инспекторлары. Бүгін ішкі істер департаментінің музейінде жас мамандарға қызметті куәліктер салтанатты түрде табысталды. Оларға сала ардагерлері мен ішкі істер органдарының басшылары еңбекте табыс тіледі. Сіздер ішкі істер органдарының қызметкері атандыңыздар. Алдағы уақытта осы міндетті абыроймен адал атқарып, елдің бетке ұстар азаматы болуларыңызды тілеймін. Қызметтік куәлікті жұмыс бабымен ғана пайдаланыңыздар. Заңды бұзбаңыздар. Қатарға жаңадан қосылған лейтенанттар күн сайын қоғамдық тәртіпті қадағалап, өзге әріптестеріне қылмыскерлерді ұстауға көмектесетін болады. Жергілікті полиция қызметіне орналастым. Көптен өткен қызметтік куәлікке қол жеткіздім. Келешекте беделіме дақ түсірмей, үлгілі полиция тануға тырысамын. Бүгін ақсақалдардың батасын алдым. Ардагерлер мен басшылықтың үмітін ақтауға уәде беремін. Биыл ішкі істер департаментінің қатары 30 маманмен толықты. Олар Петропавл қалалық ішкі істер басқармасының түрлі бөлімшелерінде қызмет етпек. Берік Қасен, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.